Сәлем, менің YouTube көрермендерім. Бүгін мен Нұрсаядағы шөпті жерлерді көрсететін болам. Ал кеттік. Каналға тіркеліңіздер, лайк басыңыздар. Міне, бұл Нұрсаядағы заброшка. Соның қасында міне осындай шөпті жерлер бар. Бұған түнде жүрмеңіздер. Міне, бұл өте үлкен. Міне де тағы да мынау екіншісі. Орман десек те болады мына жерді. Міне, мынау тағы үйдің қасындағы шөптер. Міне, мынау тағы да осындай қорқынышты жерлерде. Міне, мынау тағы да осындай шөпті жер. Қорқынышты жер. Міне, тағы да бір қорқынышты жер. Міне, құрметті достар, осымен біздің видеомыз аяқталды. Лайк бас, каналға тіркел. Тағы да мен сол кезде Нұрсаяның қорқынышты жерлерін түсіретін боламын. Нұрсаяның қорқынышты жерлеріне, мысалы, мына жерлер жатады. Құрметті достар, осы видеода көп лайк жиналса, мен Нұрсаяның қорқынышты жерлерін толық шығаратын боламын. Сау болыңыздар, подписчиктарым, көрермендерім. Мен сіздерді жақсы көремін.